британиялық sunday times басылама мысырдағы ұшақ апатына қатысты күдікті адамның есімін жарелады. британ барлау қызметінің мәліметінше ресейлік а 321 шағындағы жарлысты синай провинциясы ұйымының жетекшісі абу осама аль масри үмдастыру мүмкін ақпарат құралының дерегінше аль масри басқаратын топтың ирак және ливан лаңкестік ұйымымен байланысы бар бұл дерек әлі ресми расталған жоқ апатты зерттеу мақсатында құрылған мысырлық комиссия төрағасының айтуынша қандай да бір қорытынды жасауға әлі ерте айта кетейік 31-ші қазан күні шармель шейхтан шығып санкт петербургқа бағыт алған ресейлік а 321 шағы апатқа ұшыраған еді салдарынан борттағы 224 адамның барлығы көз